Ньютон механикасын аналитикалық аппараты. 5-ші дәріс. Жоспар. Бірінші, Ньютон механикасын аналитикалық аппараты. Екінші, механикада сақталу заңдары. Оның 1687 жылғы жарық көрген табиғи философиясының математикалық бастамалары. Латынша жазылған кітап. Еңбегі тарихының ең ықпалды шығарма болып саналады. Осы еңбегінде Ньютон бүкіл әлемдік тартылыс заңын және қозғалыс заңдарын тұжырымдап, содан кейінгі 3 ғасырда үстемдік еткен және қазіргі заманға инженерлік ғылымның негізі болып табылатын классикалық механиканың негізін қалады. Ньютон өзінің тартылыс заңы мен Кеплердің ғаламшалар қозғалысының заңдарының арасындағы сәйкестікті дәлелдеп, жер бетіндегі заттардың қозғалысы мен аспан денелерінің қозғалысы бірдей заңдарға бағынатындығын көрсетті. Осылайша ол гелиоцентризм туралы соңғы күмәнді сейілтіп, ғылыми революцияның басын бастап берді. Механикада Ньютон импульстің және бұрыштық импульстің сақталу заңын алға тартты. Оптикаға қосқан үлесі ол рефлекторлы телескоп жасап шығарып, үш бұрышты призманың жарықты көзге көрінетін жетіске бөлетінін ашты. Ол Ньютонның су заңының жұрымдап, дыбыстың жылдамдығын зерттеді. Механикада Ньютон Гольдфрид Лейбницпен қатар дифференциалдық және интегралдық санақты ойлап шығарды. Сонымен қатар ол биномдық теореманы көрсетіп, функцияның нөлін шамалауға қолданатынын Ньютон әдісін тапты. Дәрежелік қатарларды зерттеуге де үлес қосты. Ньютонның дінге деген қызығушылығы да зор болды. Оның діни еңбектері көлемі жағынан ғылымға қосқан үлесінен үлкен. Денелердің орталық күш әсерінен қозғалу траекториясы конустық қима болатын, оған себеп барлық планеталар мен кометалардың күнге, ал планета серіктерінің өз планеталарына ара қашықтықтың квадратына кері пропорционал күшпен тартылу екенін дәлелдеп, бүкіл әлемдік тартылыс заңын тұжырымдады. Физикада Ньютон қызған денелердің суынуы заңын, ақ жарықтың монохроматтық сәулелерге жіктелуін, сфералық мөлдір денелердің түйіскен нүктесінің айналасында интерференциялық сақиналардың пайда болатын және тағы басқа заңдылықтарды ашты. Ол термометрді ойлап шығарған алғашқы ғалымдардың бірі. Астрономияны телескоптың бақылауымен математикаға сүйенетін жаңа ғылыми сатыға көтерді. Өзі жасаған екі айнала телескоп арқылы 1668 жылы аспан құбылыстарын тікелей бағалады. Аспан денелерінің қозғалыс теориясын жасап, аспан механикасының негізін салды. Ньютонның астрономиялық еңбектері механика мен физикадағы табыстарына ұштасып жатады.
математика, дифференциалды және интегралдық есептеулерді, Готфрид Вильгельм Лейбницке тәуелсіз ойлап тапты. Шамалардың ең үлкен және ең кіші мәндерін табу. Қисық сызыққа жанама жүргізу. Қисық сызықтың ұзындығын, жазықтықтағы тұйық сызықтардың қоршайтын ауданын табу. Функцияларды қатарларға жіктеу. Және тағы басқа жаңалықтар ашты. Бұлар математикалық анализдің негізі болып табылады. Ньютонның ғылыми шығармаларының жинағы 5 том болып 1779 жылы және 85 жылдары Лондонда ландын тілінде басылды. 2005 жылы өткізілген сауал намаға сұралғандардың көпшілігі Ньютонның ғылым тарихына жасаған ақпалы Альберт Эйнштейндікінен әлде қайта күшті болған деп ойлайтындарын айтқан. Кембридждағы өмір баяны. Ол 1664 жылы Кембридж университетінің бөлімшесін Тринити колледжін бітірді. Және ол 1665 жылы бакалавр дәрежесін алды. Және 1669 жылы Кембридж университетінің профессоры және физика-математика кафедрасының меңгерушісі болды. Ньютон 1672 жылы 1 қаңтарда Лондон Корольдік қоғамының мүшесі болып сайланды. 1703 жылдан өмірінің соңына дейін президенті болды. Шығармашылдығы. Исаак Ньютонның 1687 жылы табиғат философиясының математикалық негіздері. Деген шығармашылығы. Шығармасы. 1704 жылы оптика атты шығармасы. 1672 жылы жарық пен түстің жаңа теориялары атты шығармасы. 1684 жылы Исаак Ньютон дененің орбитадағы қозғалысы атты кітабы. Және Исаак Ньютон 1707 жылы әмбебап арифметика деп аталатын кітабы. Және тағы бір еңбегі 1728 жылы әлем жүйесі атты кітабы жарық көрді. Бекіту сұрақтары. Бірінші, Ньютонның механикасының аналитикалық аппараты. Екінші, механикадағы сақталу заңдары. Үшінші, механиканың вариативті принциптерін дамыту.